Жылы кейініңіз ағайын. Бүгін еліміздің біраз бөлігінде күн күрт суытады. Жел соғып, жаңбыр жауады. Қазгидрометтің хабарлауынша, Қазақстанның солтүстік батысы мен орталық шығыс өңірлеріне тұман түседі. Желдің күштілігі секундына 15-20 метрге жетеді деп болжанып отыр. Ертеңнен бастап еліміздің оңтүстігінен басқа өңірлерде қатты жел тұрып, 6-7 қазанда ауа температурасы 5 градусқа дейін суытуы мүмкін. Алдағы 3 тәулікте барлық аймақтағы ірі өзендер мен көлдердегі су деңгейі бақылауға алынбақ.